Ой. Кешіріңіз. Кешіріңіз, енді біз солай істемейміз. Иә, кешіріңіз, біз енді солай істемейміз. Бізге қызықсыз болды жай. Ей, енді тағы да істесеңдер, школдан шығарам. Жарайды, білеміз. Жарайды. Кітабыңызда не жазылып тұр? Ей, оқыма, бұрып кет. Кеттік. Жамандай ұрысты ғой біріншіде, иә? Мә, Грин бір жаңа оқушы келді дейді. О, мынау міне ғой жаңа оқушы. О, жаңа оқушы. Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Сендерге жаңа оқушы келді. Ол Ртерино. О, жаңа оқушы. Мен орныма отырғанда, жарайды, мен сенің орныңа отырамын. Мен кеттім мына жерге отырып, оп, ей, былай кетші. Қандай сабақты өтеміз өзіміз? Қандай сабақ өтеміз, мұғалім? Мұғалім қандай сабақ? А, иә, химия. Регенерацияны өтеміз қайырдан. Өйткені сендер сабақ тезірек бітті. Жарайды. Жарайды, жарайды, қазір. Не деп жазамыз? Мұғалім, мұғалім, мұғалім деп жазамыз ба? Қайдағыны айтпа. Былай жаз. Мұғалім өте күшті. Мұғалім регенерация дегенді біледі. Жоқ, солай жазбайын. Регенерация. Ол не? Білмеймін. Жаңа Ой. Қазір былай-былай жаздым. О, қоңырау. О, қоңырау соқты. Қоңырау соқты. Ой. Неге жаңа оқушы сөйлемей жатыр? Жатыр. Бізде қазір қандай сабақ? А? Бізде білмеймін. Қандай сабақ? Столовый ма? Жоқ, қазақ тілі. Иә, қаяқ, орыс тілі. Ей, жоқ, столовыйға кірмеймін. Он жерде директор бар. Қазақ тілі сабағы ма не? Иә. Қазір. Бір мынау терезеге не болған қараңдар. Ой. Ой. Сіз бізге екі қоймайсыңдар ба? Ой. Терезені жөндепті ғой. Сол терезені жөндеп. Давайте, ей, давайте барлығымыз тағы да сабақтан қашып кетейік. Қайдағы жоқ. Давайте. Жарайды. Вообще не істейміз? Қандай ережені өт- Ей, сендерге түсіндірдім ғой. Сын есім. О, ол да отырып жатыр. Мә. Сын есім осы. Отырыңдар, тез түсіндірем қайтадан. Уже неше рет түсіндіріп жатырмын. Қоңырау соқты. Кеттік. Осы секірмеу керек. Қазір дене шынықтыру сабағы. Дене шынықтыру сабағын көрейік. Бізде, по идее, 3-ақ сабақ болады. Мен мұғалім Бүгін сабақ болмайды. Осы качоктарды мен дайындалам. Үйге бара беріңдер. О, ура! Кеттік столовыйға. Ай, кеттім неге? Неге? Шай, сосын ет сондайды беріңізші. Шай беріңізші. Ай, жоқ, стейк беріңізші. Маған да беріңізші. Бізге барлығымызға, иә, міне, иә, анау, рахмет. Стейк жоқ, сендер и так-то борсықсыңдар. Мә, біз борсықпыз ба? Ой, ет. Ет, кеттік ет. Ей, ет бізге де беріңдер. Бізге де ет беріңдер. Бізге де ет беріңдер. Бізге де ет беріңдер. Борсықтар тым көп ет жемеңдер. Мен де жейін, бер, бер. Бер, бер, Қаш, қарақ бер. Кеттік бомж Аликке. Ол мынау. Мыналарға не болған? Екі басы? Мыналардың екі басы. Ой, мыналарда екі бас. Кеттік бомжға қарап көрейік. Жарайды, кеттік. Ой, кешір, кешір. Кешір, Артур Ринат. Былай кірейік. Міне оның үйі әп әдемі. Бай ғой Артур Ринат. Қайдан білесің, оның үйі ма не? Иә, новый үй ғой. Мәссаған. Мә, бай екен ғой. Артур Ринат оны өзі істеді еще. Өтірік соқпас. Иә, ол строитель. Строитель болса школда оқымаушы еді. Бізге мамалар істеп берді ғой ақша төлеп. Бомж. Бомж. Ай, ай. Не саған? Не? Ұрмас, сені ұрып жатыр ол сені. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха, бомж. Оның аты сенің атың кім, бомж? Олег қой. Неге оны ұрып жатсыңдар? Бұл бомж. Киіп жатсыңдар. О, қазір қараңдар. Ұрмаңдар. Қазір былай істейік. Пішсін. Мә, сен немене тығылып жатсың? Нә, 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 нә. Кеттім. Мына ағашты неге бұз... Ой. Мынау кім тағы? Бұл адам бізді аңдитын. Қаштық. Артур Ринат, сен үйіңді көру. Қаштық тезірек. Артур Ринат, сен үйіңді көруге бола ма? Көруге. О, иә дейді. Кеттік. Кеттік, кеттік тезірек. Оған не болды бүгін? А, ол үйіне кеткен сияқты. Жарайды, бара берсін, бізге бәрібір оның үйін көрейік. Оп, оп. Кеттім. Мен барлығынан тезірек жүгір. Сенде енді аяқ киім бар ғой, а мен киімді жоғалтып алдым. Мә, онда подушкалар бар екен. Давай кір. Мә, күшті ғой мына жақ. Мына отырайын. Мә саған, мә. Артур Ринаттың үйі күшті екен ғой. Мә. Мә саған күшті ғой. Үйің күшті екен ғой, Артур Ринат. Иә, отырайын. Мә, күшті екен. Саған ұнады ма? Иә. О, телевизор. О, оның үйі күшті екен ғой. Ең күшті үйі. Олар қайда далаға шығып кетті? Мен мына жерде отыра тұрамын оларды күтіп. Далаға неге шығып кетті олар? Ой. Она тұрдық, рахмет. Чо, үйге барайық па? Ей, Әлібек, үйге барайық па? Сен ұйықтадың ба? Қазір өз үйімізге барайық. Қазір. Ой, бұл кім? Мұнда не болды, ей? Ей, бір келіңдер. Бізге бандит келді. Ойбай, ойбай, не істейміз? Мен дубинканы да алып алдым. Қаш, қаш. Ол дубинкамен сізді сен айырады. Қаштық. Мен өз үйіме қашып барамын. Бір. Не істейміз? Мен келе жатырмын. Өзімнің киркамды алып шықтым. Ай! Ай! Ойбай, маған тебілді. Ойбай! Ай! Сен не істедің? Қорқып кеттім қатты өлтірсең. Ол қайда? Қашып кетті ма? Өліп қалды. Сонда неге жоғалып кетті? Жарайды, рахмет, біз үйге кеттік. Сау бол, Ринат. Сау бол, Ринат. Ол үйін құлыптап кетті ма? Ой, есік ашылмай тұр. Нубик Қазақтан үйінде қона тұрам. Ей, мен сенің үйіңде қона тұрайын. А? Мен сенің үйіңде қона тұрайын. Давай. Өйткені ол есіктерді құлыптап кетті. Ах ты. Е, спецназ, неге бізді құтқармадың? Бізге жаңа бір бандит келді. Не, ол менің үйімді алып қойды. Үй. Осы балаларды мен жинейін.